Талдықорғанда халықаралық балаларды қорғау күніне орай бүлдіршіндер қолынан шыққан бұйымдарға арналған көрме байқау өтті. Бұл қайырымдылық акциясының жалғасы. Көрме байқауға бүлдіршіндердің өз қолынан жасалған ағаш, сүйек, тоқыма және басқа да материалдарынан бұйымдар қойылған. Балалар үшін нағыз мерекеге айналған игі шараны жастар мен қаладағы түрлі кәсіпорын басшылары ұйымдастырды. Балалар арасынан үздік суретші мен жез таңдай әншіні мың бұралған бишіні анықтады. Шара соңында қатысушылар тез әзірленетін тағамнан ауыз тиді. Оның ұзындығы 3 метр. Шараның негізгі мақсаты балалардың, жас балалардың шығармашына қолдау көрсету болып табылады. Сонымен қатар қалалық емхана мен бірігіп, біз түрлі шаралар ұйымдастырып жатырмыз.